Көптен күткен көктем келіп, жадырап, жарқырап, жаңа кейіпкенді аяулы біздің қыз-келіншектер. Ал қоңыр күзде қазақтың елі анаға тағзым атты жаңа мерекені атап өтуі бек мүмкін. Және мерейлі отбасы деген мемлекеттік марапат та тағайындалмақ енді. Бұны бүгін Ақордада президент Нұрсұлтан Назарбаев айтты. Елбасы 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесі қарсаңында алтын құрсақ аналармен бір топ қыз-келіншектерді қабылдады. Арасында дәрігер де, мұғалім де, теміржолшы да, әскери де, әнші де, спортшы да бар. Президент дәл осы кездесуінде барлық қазақ әйелдерін мерекемен арнайы құттықтады. Еркін Таңатханұлы тарқатады. Бұл жиынға бұл жолы көктем шуағы деген айдар тағылды. Президент үркердей топтың үлкен әңгімені бастамас бұрын қазақ елінің барлық әйел қауымын құттықтады. Жер дүниедегі ең әдемі мереке көктемнің шуағымен бірге келетін қуанышты, ең әдемі, ең асыл жандарды құттықтайтын күн ол бүгінгі әйелдер күні мерекесі. Сол әйелдер күні мерекесімен мен елбасы ретінде Қазақстанның атынан ер азаматтардың атынан, барлық Қазақстандағы ер азаматтар атынан сіздер арқылы барлық Қазақстан әйелдерін шын жүрегімнен осы мерекемен құттықтап, зор денсаулық, үлкен бақыт тілеймін. Әйел азаматтар еліміздің тек қана отбасының иесі ғана емес, мемлекеттік қызметте де, бизнесте де, денсаулық сақтау жүйесінде, халыққа ағарту жүйесінде, барлық салада жұмыс істеп жатқандар. Топ ішінен таңдаусып сөз тигендердің бірі Наталья Дементьева. Көкшеден келген келіншек заты басқа болса да, біздің тілді біледі екен. Төгілдіріп тұрған жоқ әрине дегенмен көптен ілгері. Әр бала үшін оның ата-анасынан биік бедел жоқ. Мен анамның айтқанын орындау үшін университеттің қазақ тілі мен әдебиеті факультетіне оқуға түстім. Бар күшімді жұмсап тіл үйрендім. Еңбегім зая кеткен емес, мемлекеттік тілді білуім менің алдымнан кең жол ашты. Қазір лицейдегі жұмысыммен бірге мен жергілікті Қазақстан Көкшетау телеарнасында қазақ тілді үйрететін телесабақтар өткізіп жүрмін. Қазір мемлекеттік тілді үйреніп жатқан телекөрермендер өте көп. Дүркін-дүркін көтеріліп келе жатқан тіл тақырыбы бұл отырыста тағы бір мәрте қылаң беріп қалды. Президент ана тілдің тағдыры анаға келіп тірелетінін аңғартты. Әр халықтың өзінің ана тілі болады. Тілдің өзі ана деп айтылады. Есесіз бе, ана. Қазақ тілі. Ата тілі деп айтпайды, ана тілі дейді. Әбет, анадан, әйелден, анасынан. Ана тілі деген әр халықтың ол өзінің ішкі дүниесі, жаны. Сол елдің мемлекеттігі ана тілі көрсетеді. Сол елдің мәдениеті, сол елдің дәстүрі, барлығы ана тілімен жүреді. Сондықтан біз кішкене қиын жағдайда қалып қалған қазақ тілін көтереміз деп бүкіл мемлекет жұмыс істеп жатыр. Біздің азаматтар да қамқорлығын айтып кейде азытарып жатыр деп ренжиді. Сондықтан әсіресе ұлты қазақ емес қазақстандықтар сіз сияқты қазақ тілін айтып соны мақтап отырғаны өте жақсы. Қазақ ана тілі дейді, деді президент. Шындығы сол ата тілі, я әке тілі деген анықтама жоқ ана тілі. Яғни балаңды бағып-қағып, бағдарлап отырған әйелін қазақша сөйлемей, қарындасын, қарағын, қызын, құрбын қазақша сөйлемей, тілдің мерейі үстем шығу не ғайып. Ендігі жолы жанияда қазақша сөйлейді енді. Әлем жұртының тең жарымы әйел қазір қазақ елінде де сол шама мүмкін бір мысқаларды. Сол әйел қауымының дені ошаққа ғана қарап отырған жоқ, отанға қызмет етіп жүр. Әр салада, әр деңгейде әлі жеткенінше. Мысалы, білім мен денсаулық саласында тер төгіп жүргендердің 90% қыз-келіншек, парламенттің 22% әйел депутат, 3-1 министр де бар. Яғни алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық деп түйген қазақтың бүгінгі жұрағаты қалғадыры жеткенше құрметті бар жатыр әйелді. Президент те бүгінгі кездесуге келген топтың ішінен көп баланы тәрбиелеп өсірген 2-1 анаға алтын алқаны өз қолымен тапсырды. Ең үлкенім 22-де, кішкентайым 1 жаста. 22-21, ары қарай уже 12, 9, 6, 3, 1. Әр баланың өзінің несібесі бар бұл дүниеге келгеннен кейін. Баланы көп деп те айтуға болмайды. Енді Құдай беріп атса айтып отырмын ғой, мен 10-ға дейін жеткіземін. Алтын құрсақты анамын. Қанша балаңыз бар? 2 қызым бар. 5 батырым бар деп айтуға болады. Бала қағидасына келгенде патриот болса екен деп ойлаймын. Және де шыншыл, адал болса екен. Мына отанымызға, Қазақстан еліне
ел қорғайтын азаматтар болса екен деп тілеймін. Келер күзде Қазақтың елінде анаға тағзым атты арнайы күн белгіленбек. Сондай-ақ мерейлі отбасы атты марапат та ойластырылып отыр. Үш ұлдың анасы Айзада Үмбетқызы бұл ұсынысты ерекше қолдайды, өйткені ана атаулыға құрметтің артығы жоқ. Елбасының жаңағы аналар күнін енгізу ұсыныс жасады. Мен ойлаймын, өте орынды. Ол ондай күн бүткіл елде, Америкада, Англияда бар, біздің Қазақстанда ол күн болуға тиіс. Әйелдерге құрмет ақорданың сый сияпатымен шектелген жоқ. Конгресс холл сарайында мерекелік концерт өтті. Бүркіре көктемнің құшағында аталған зор концертте эстрада әншілері бар өнерін көрсетті. Ақжаулық аналар мен қыз келіншектердің қарагөз қарындастарымыздың көңілдерін нұрға бөледі. Еркін Таңатқалына Жайнагүл Төлемісова, Жасын Біркенов, Ерболат Кәкімбаев, Дархан Әлібек, Мұрат Байгерей, Қазақстан ұлттық телеарнасы.